Қазақстанда атом станцияларына арналған ядролық отынның бірегей өндірісі құрылды. Үлбі жұбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі деп аталатын Үлбі металлургиялық зауытының ірі инвестициялық жобасын іске асыру елімізге жаңа көкжиектер мен мүмкіндіктерге жол ашатын ұлттық ауқымды жоба болып табылады. Бүгін біз Үлбі АТВ зауытын іске қосып жатырмыз. Алғашқы рет Қазақстанда ядролық отын өндірілетін болады. Осылайша Қазатом өнеркәсіп еліміздегі жасалған және экспортқа бағытталған уран өнімдер тізімін кеңейтеді. Жоғары технологиялы өндірістің ашылуы Қазақстанға атом электростанцияларына арналған ядролық отын жеткізетін санаулы мемлекеттердің қатарынан орын алуына мүмкіндік береді. Осындай жобаны жүзеге асыру Қазақстан, Франция, Қытай, АКШ, Ресей және Германия елдерінің мамандарынан құралған үлкен команданың бірлескен жұмысының арқасында мүмкін болып отыр. Бұл жоба атом өндірісіндегі жетекші компаниялардың табысты кооперациясын үлгісі болып табылады. Терең ғылымды қажет ететін мұндай өндірісті ұйымдастыру компаниямыз үшін ұзақ мерзімде құндылық құрайды және еліміз үшін басқа мемлекеттермен атом саласындағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту үшін жаңа мүмкіндіктер ашады. Үлбі жұбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 51%-тік үлеспен Қазатом өнеркәсіптің еншілес компаниясы болып табылатын Үлбі металлургиялық зауыты акционерлік қоғамымен 49%-тік үлесі бар China General Nuclear Power URC Қытай компаниясы құрылтайшылары болып табылатын бірлескен жоба. Значимость проекта для Ульбинского металлургии. Жобаның Үлбі металлургиялық зауыты үшін, Қазатом өнеркәсібі үшін, жалпы еліміз үшін маңыздылығы орасан зор. Бұндай өндірістің Қазақстанда құрылуы бірегей жағдай болып табылады. Еліміз тәуелсіздігін алған күннен бастап, тарихымызда осындай жоба әлі болмаған. Үлбі жұбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауытын іске қосу Қазақстанға ядролық отын өндіретін Қытай, АКШ, Франция және Ресей сияқты елдермен қатар тұруына мүмкіндік береді. ОМЗ выпускает много видов продукции. ОМЗ өнімнің бірнеше түрін, соның ішінде отын таблеткаларында өндіреді. Үлбі жұбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жылу бөлетін құрамалары өндірісінде осы отын таблеткалары пайдаланылады. Бұл өз кезегінде жаңа зауыт өз жұмысымен қатар өмізінің уран өндірісіне де жүктеме жасауға мүмкіндік береді. Ұзақ мерзімге жасасқан шарттарға сәйкес барлық өндірілген отын құрамалары. Ол дегеніміз жылына 200 тонна уран, 440 жыбықа қытайлық серіктестерге жіберіліп, аспан асты елінің атомдық электр станцияларына отын ретінде пайдаланылатын болады. Жылу бөлетін құрама ядролық реакторда жылу энергиясын алуға арналған инженерлік құрылым. Бір жылу бөлетін құрамада 264 ЖБЛ бар. Құраманы пайдалану мерзімі 4-5 жылды құрайды. Жыбықаның қаңқасы болып табылатын скелетонға жылу бөлетін элементтер ЖБЛ-дер орналастырылады. ЖБЛ-дер өзегіне отын таблеткалары жүктелетін ұзын металл біліктер түрінде жасалған. Осы ЖБЛ-дердің ішінде ядролық реакция пайда болады. Отын таблеткасы ядролық отынның маңызды құраушысы. Ол уранның қос тотығының ұнтағын престеп, кейін жоғары температурадағы пеште су тектік ортада қақтау арқылы жасалады. Отын таблеткаларын даярлаудың технологиялық үдерісі аса күрделі, жоғары технологиялық үдеріс болып табылады. Наш завод построен с нуля. Здесь действует. Зауыт нөлден бастап салынды. Мұнда Қытай, Франция және АКШ өндірген жоғары технологиялық жабдықтары жұмыс жасайды.
жылу бөлетін құрамалардың негізгі және қосалқы өндірісінің бастапқы технологиясы ретінде жыбықа өндіруде әлемдік көшбасшы болып табылатын Фраматом француз компаниясының алдыңғы қатарлы технологиясы таңдап алынды. Жылу бөлетін құрамаларды өндірудегі маңызды кезең өнім сапасына автоматтандырылған көзбен шолу, аспаптық, бұзатын және бұзбайтын бақылау жасау. ЖБЛ-дерді дайырлау ептілік пен шеберлікті қажет ететіндіктен бұл аса қажетті шарт. Бұл жерде қателіктерге жол берілмейді. Après de nombreux mois de collaboration avec Үлбі жыбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұжымымен ұзақ айлар бойы серіктес болған соң, зауыттың командасымен ұжымы арқасында Үлбі жыбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі атом электр станцияларына арналған ең жоғары сапалы жылу бөлетін құрамаларды жасап шығарғанын сеніммен айта аламын. Бұндай жетістікке әртүрлі елдер мен мәдениет өкілдерінің тиімді жұмылдырылған командалық жұмысының арқасында қол жеткізілді. Осындай күрделі, сонымен қатар қызықты жобаға қатысу мен үшін үлкен ғанибет. Жабдықтар мен технологиялар жобаның жалпы жетістігіне, сонымен қатар реакторларды қауіпсіз пайдалану үшін аса маңызды. Олар тапсырыс берушінің қажеттіліктеріне сәйкес жеке дара әзірленді. Зауыт сапа менеджменті жүйесінің аудитінен барлық үдерістер мен өнімді сертификаттаудан сәтті өтті. Бұл дегеніміз өндірістің сенімділігі мен тиімділігін, Үлбі жыбықа жасап шығарған құрамалардың сапасы мен бәсекеге қабілеттілігін көрсетеді. жылдың 12 тамызында Қазақстандағы Үлбі жыбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде өнеркәсіптік жылу бөлетін құрама сәтті жасап шығарылды. Зауыт келісім шарттық өнімді шығаруға дайын. Бұл барлығымыз үшін ортақ жеңіс. Біз Үлбі металлургиялық зауыты және Қазатом өнеркәсіп сияқты қазақстандық компаниялармен ядролық энергетика саласында серіктес болуға өте қуаныштымыз. Серіктестіктің арқасында Қытайда жұмыс жасап жатқан және салынып жатқан ядролық реакторлардың қажеттілігі қамтамасыз етілетін болады. Қазатом өнеркәсібі үшін Үлбі жыбықа жаңа зауытын іске қосу, өндіріс пен бизнестің жаңа қырын ашу аясында стратегиялық қадам болып табылады. Уран өндіру нарығында көшбасшылықты сақтай отырып, компания Қытайдың атомдық электр станцияларына ядролық отынды жеткізеді. Бұл өз кезегінде Қазақстанның жаһандық атомдық нарығындағы мүддесін бекітуге мүмкіндік береді. Бірегей өндірістің құрылысы бойынша ауқымды жұмыстар жүргізілді. Жобалық команда бұл жауапты тапсырманы сәтті еңсере алды. Енді Қазақстанның атом саласының тарихында жаңа маңызды тарау басталды. Үлбі жыбықа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі зауытының құрылысы бойынша инновациялық серпінді жобаны іске асыру Қазақстан Республикасындағы атом өнеркәсібінің дамуындағы жаңа кезең болып табылады.